Сәлем, достар және құрметті, аяулы, асыл аналар! Бүгін сіздермен тағы да бір пайдалы болып қалар деген оймен тағы да бір пайдалы контентпен бөліскім келіп отыр. Қазір, мінекей, осындай өте ыңғайлы, жаңа туылған балалардың салмағын өлшеуге арналған осындай таразы бар. Осыны пайдалану жолын сіздерге көрсеткім келіп отыр. Мына қараңыздар, мынаның аты өзі «Малыш» дейді, для новорожденных. Мынау бізде, өздеріңіз түсініп тұрған шығарсыздар, баланы жатқызатын төсегі десек болады, иә. Бізге ең ыңғайлысы, мына жерге бала қатты болмас үшін пеленка төсеп қойсақ болады. Енді бұл таразы бізде зарядкамен істейді екен. Мінекей, мынандай өзінің тоғы болады, осымен тығып, зарядкалап қойсаңыздар болады. Ал негізі қазір, мысалға, зарядкасы бар, бұл тоққа тықпай ақ істей береді. Мінекей, мынаның астында кішкентай кнопкасы бар, мінекей, соны басамыз. Сонда қазір өзі 0,0 болып шығады. Содан кейін барып баланы жатқыза береміз және салмағын өлшейміз. Ал егер бізде жаңа пеленка төсейміз дедік қой, пеленканың да сәл салмағы болады, сондықтан баланың салмағына әсер етіп кетеді, иә. Ондай жағдайда не істейміз? Қайтадан өшіреміз. Өшіріп, бірінші пеленкаңызды төсеп аласыз. Қазір сіздерге көрсетейін, иә. Мысалға, кез келген затты да өлшеу үшін бүйтіп пеленканы төсеп аламыз. Пеленканың салмағы, чтобы баланың салмағын азайтып есептеп отырмас үшін. Сонда ол бұның салмағын ескермей, бірден 0,0 болып шығады и бірден баланы осына жатқызып, өлшей бересіздер. Пайдалы болса, лайк басып, каналыма тіркеліп кетіңіздер.